Ақшта тағы да атыс. Флорида штатындағы сауда орталықтарының бірінде белгісіз біреу екі адамды жарақаттады. Дәрігерлер қазір олардың өміріне еш қауіп төніп тұрған жоқтығын айтады. Тәртіп сақшылары оқиға орнына келгенде күдікті қашып үлгірген екен. Кейін полиция ізіне түсіп, автокөлігін қуып жетпекші болғанда көліктер апатқа ұшырап, ішінде отырған екі адамды қаза тапты. Қазір тергеу басталды.